Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы, бүгінгі дәрісімізде қатар қалатын сұрақ қателер. Мынадарыңызда көріп отырғандай, ассоциацияларыңызды ойлап көріңіздер. Қателер, программалау барысында кездесетін қателердің түрлері қандай? Ойланып көрейік. Жалпы, программалау барысында синтаксистік қателер жіберілсе, компиляциялау барысында жөндейтіндеріңіз белгілі. Сонымен қатар, логикалық қателер бар. Және программалау барысындағы динамикалық қателер бар. Ойланыңыздар, дәптерге ойларыңызды сызарсыздар, конспектпен бірге қарайтын боламыз. Бүгінгі дәрістің тақырыбы ерекше оқиғалар және Python-ның өзге тілдермен үйлестіру. Жоспарымызда көріп отырғандарыңыздай, қателерді талдау, ерекше оқиғаларды өңдеу мүмкіндігі, ерекше оқиғалар түрлері мен өңдеу құралдары, Python тіліне өзге тілдердегі программаны кіріктіру. Бұл үш түрлі API, кеңейтілген модульдер және SUIC қабықша интерфейстер генератор арқылы жасау мүмкіндіктерін сөз ететін боламыз. Жалпы қате орын алғанда программа орындалу тоқтатылып үзілетіні белгілі, яғни мысалға қандайда бір арифметикалық өрнектерді есептеу барысында нөлге бөліну, немесе берілген қажетті мәліметтің дұрыс енгізілмеуіне сәйкес күтілмеген нәтиженің алынуы тағы басқа. Жалпы кезілген программаның құндылығы оның барлық қажетті нәтижеге қол жеткізу барысында үзіліссіз орындалуымен және жылдамдығы және жадысының көлемімен анықталатыны белгілі. Соған байланысты ерекше оқиғаларды аса ескеруге болады. Ол үшін try except конструкциясы қарастырылған Python тілінде, өзге тілдердегі секілді try операторында орындалу барысында қатені туындату мүмкін жаңағы жағдайлар, кодтар фрагменті орналасады. Ал except операторымен ерекше жағдай орын алғанда жүзеге асырылатын кодтар блогы қойылады. Мысалыға берілген бөлімінде кездесетін мәннің нөлге бөлінуі или күтілетін енгізілетін мәннің дұрыс күтілетін санның дұрыс енгізілуіне қатысты да ерекше оқиғаларды өңдеуге болады. Көріп отырғанымыздай мысалдан except конструкциясында try операторынан кейін қос нүкте қойылып, осы қос нүктеден кейін бір құрамындағы қадамдар тізбегі бір абзацпен анықталады. Мына жерде t айнымалысына бүтін мәнді санның енгізілуі күтілуде. Сол енгізілген санның экранға шығарылады. Ал except-інде осы санның бүтін болу қажеттілігі ескертіледі. Жалпы практикада 20-дан астам ерекше оқиғалар бар, ең жиі кездесетіндерін қарастыратын болсақ, міне кестеде көріп отырғандарымыздай, енгізу шығару амалдарын орындау мүмкін болмағанда туындайтын жағдай, ерекше оқиғасы көрсетілген номерлі элемент тізбектен табылмаған жағдайда туындайтын жағдайды, жаңа сөздіктен берілген кілт табылмаған жағдайда кейрор, айнымалының немесе функцияның атауы табылмаған жағдайда туындайтын ерекше оқиға, сәйкес келмейтін типті объектіге стандарттамалы қолданылғанда туындайтын жағдайды, айнымалының немесе функцияның сәйкес келмейтін аргумент мүмкіндігінде туындайтын және нөлге бөлу орындалғанда туындайтын ерекше оқиғалар атап өтіледі, мынадай стандартта идентификаторлармен анықталады. Мысалға интерпретаторда кейбір ерекше оқиғаларды ғана елейтін жүйеге салуға да болады. Міне бүтін сан жоғарыда айтып өткендей бүтін санды енгізген жағдайда value мәнінің бүтіндігін тексеруіне байланысты мына ерекше оқиғаны өңдей аламыз. Мұнда тип анықталған ерекше оқиға жүзеге асырылатыны мәлім. Бірнеше ерекше оқиғаны бірге өңдеуге де болады. Міне көріп отырғандарымыздай try операторында екі бүтін санды енгіздіртіп, ол екі санның қатынасын шығару мүмкіндігі қарастырылған. Бұл жерде value error нөлге мәнінің бүтін санды енгізуге қажеттілігін
жаңағы жоғарғы екі жағдайда ал үшінші арифметикалық өрнектің құрамында нөлге болмайтындығы тексерілетіндігі ұйымдастырылған. Ендігі басты дәрісіміздегі сөз ететін дүние бұл Python тіліне өзге тілдегі программаларды кіріктіру мәселесі. Python тіліне Java, C++ өзге тілдердегі программалық кодтарды енгіздіртіп өндіруге болады. Ол үшін жаңағы API жаңағы қосымшаның практикалық интерфейстерін, немесе кеңейтілген модульдерді, немесе Swing қабықша интерфейстерді генерациялау мүмкіндіктерін қолдануды қарастырып өтейік, және бұл жерде C++ тілдеріндегі Python-ға кіріктіруге болатын мүмкіндіктерін атап өтейік, өйткені бірінші курста біз сіздермен C++ тілдерін өткен болатынбыз. Мұнда алдымен кеңейтілген модульдерді exception modules қолдануын әңгіме етейік. Кеңейту модульдерін C тілдерінде жазып, Python программаларында еркін қолдана аламыз деп атап өттік. Python тілінде құрған программа баяу жұмыс жасайтын болса, C тілін бұл не үшін қажет дегенде, қандай да бір тілдің ерекшелігін пайдалануға болады. C тіліндегі программаны баяу жұмыс жасайтын болса, қолданып Python-ға кіріктіруімізге болады. Мысалға, біз өткен тақырыптарда қарастырған нумерик модулі массивтердің өңдеуге арналған бұл модульде C тілінде жазылған Python-ға кіріктірілген мысалға. Python үшін кеңейту модульдерін құру үшін қажетті мәліметтер стандартты құжаттамада атап айтқанда міне Python C API Reference Manual құжатында толық көлемде берілген. Мынадай нұсқаулықта оны қарауларыңызға болады. IP туралы егжей-тегжейлі мәліметтерсіз кеңейту модулін құрудың негізгі принциптері ғана қарастырылады. Python мүмкіндіктері C++ тілінде де қолжетімді, олар C++-де пайдалануға болатын C тілінің декларацияларында көрсетіледі. Кеңейту модулін үшін қажетті барлық анықтамалар Python C++ компиляторының ашкен немеле, яғни естеріңізде бар болса, тақырыптық файлдары ашкен немесімен жазылатын, сол ашкен немелі тақырыптық файлдарында сақталады. Python интерпретатор мен C тіліндегі кодтарынан байланыс Python интерпретаторында анықталған функцияларды шақыру арқылы жүзеге асырылады. Барлық функциялар py немесе нижний прочерк py да басталады. Себебі кеңейту модулінде қақтығыстарды қарама-қайшылықтарды болдырмау үшін атауларын төменгі подчеркивание, төменгі сызық немесе знак подчеркивания дейді, мен алмастыру келісілген. Жалпы жоғарыда айтып өттік кеңейтілген модульдер және API қосымшалардың практикалық интерфейстері жаңағы арқылы Python тілінің барлық кірістірген мүмкіндіктері бар. Бұларды зерттеу егжей-тегжейлер қарауларыңызға болады. Негізгі элементтерін атап қарайтын болсақ, міне көріп отқандарыңызда PyMain, PyRun String, яғни файлға, жолға, жалпы main функциясының өзіне қатысты басқару интерфейстерінің элементтері бар екенін көріп тұрсыздар. Атауларына қатысты да көп нәрсені ұғынуға болады. Осы элементтеріне зерттеулеріңізге болады. Сонымен қатар C++ кодында Python объектілерін құру немесе жою кезінде талап етілетін мүмкіндіктері бар. Ерекшеліктерді өңдеу мүмкіндіктері бар, міне көріп отырсыздар, ерекше жағдайға қатысты жағдайға, ерекше оқиғалар, операциялық жүйенің процесін басқару және сервистерді, басқа да функцияларды, макростарды басқару мүмкіндіктері, импортты, модульдерді импорттауға қатысты дүниелер, мүмкіндіктер, көбейту, қалталау мүмкіндіктерін, аргументтер жолын талдау, қолдау мүмкіндіктерін қарайтын мынадай элементтерін атауға болады. Бұл функцияларын атауға болады. Бұлардың атауларынан да көп нәрсені ұғыну қиын емес. Мысалға, read object from file, write object to file, файлға жазу объектіні де деген секілді. Бұл функциялардың көмегімен Python функциясын шақырған кезде берілген C кодында параметрлерді алу міндетті жеңілдетіледі. Мына функциялары алынған аргументтер пішімінің жолын дәлел ретінде қабылдайды. Абстракты
абстрактылы нысандардың протоколдарын қолдайтында мынадай функциялар бар. Объект қаттамасын. Яғни бұл жерде жүйелік сервистік қызметтерге қатысты дүниелерді көбірек көруге болады. Хаттамаларын қарау мүмкіндіктеріне қатысты функцияларын міне атап отырмыз. Кірістірілген деректер түрлерін қолдауға қатысты нақты енгізілген деректер, мысалға by bool type тағы да өзге объектілеріне қатысты функцияларды міне атап көріп отырмыз. Кіріктірме типті объектілерді анықтауға арналған құрылымдар, мысалға by object объектілерге қатысты деп жоғарыда айтып өттік. Енді кеңейтілген модульдер немесе кеңейту модульдері дейтін болсақ, мына жерде MD5 модулінің кодынан үзінді ретінде мынадай бір мысалды алып отырмыз. Digest алу функциясы жүзеге асырылады. Иллюстрация модуль бұнда иллюстрация ретінде қарастырылған. Модульде өзіндік мәліметтер типтері құрылып қолданылған. Мынадай бір мысалды қажеттілігіңізге қарай, қызығушылығыңызға қарай талдауыңызға болады. Мына жерде type деп құралымен атап алынған мәліметтердің болатындығы, міне type деп struct структуралық типтің атауын аталғанын көріп тұрмыз. Сонымен қатар жаңағы қажетті элементтердің сипатталғанын анықтауға болады. Міне мына жерде Python H тақырыптық файлының ашылғандығын, мына модульдің құрылғандығын көріп отырмыз. Объектілердің типін анықтауға қатысты мына жерде функциялары берілді. Мынаны мұқият талдап қажеттілігіне қарай көруімізге болады. Әдістерін анықтау мүмкіндіктері жүзеге асырылды, аргументтері талданып жатыр. Қажетті функциялардың апдейт әдісін құжаттау жолы мінекей нәтижеде жолдық мән ретінде қайтарылатындығын анықтап тұр. Сонымен ол модульдің құрамындағы мына программалық кодтарды асықпай меңгерулеріңізге болады. Кеңейтілген модульдің құрылу мысалы ретінде қолданыңыздар. Енді осы құрылған объектінің атрибуттары класс анықталып тұр. Интерпретатор үшін объектісінің сипаттамалары келтіріліп тұр мында. Функциялары сипатталып тұр. Олардың құжаттамасы, модульді тағайындау, инициализациялау мүмкіндігі айтылып тұр мына жерде. Сонымен кеңейтілген модульдердің мысалы осы көрсетілген түрде орындалды. Сонымен қатар жоғарыда айтып өткендей, жаңағы қабықша интерфейстер генераторын пайдалануға болатындығы аталды. Бұл C++ тілдерінде жазылған кітапханаларды, сондай ақ басқа да бағдарламалық тілдеріндегі айтында қолдайтын қабықша генератор. Барлық мүмкіндік C++ тілінің барлық мүмкіндіктері, соның ішінде алдын ала өңдеу, класстар, көрсеткіштер, жаңағы тұқымбалау және тұқымбалау мүмкіндіктерін қолдайды. Бұл генератордың қолдану үшін компиляторды қолдана білу жеткілікті. Пайдаланудың мысалы ретінде қарастырып қоятын болсақ, C тіліндегі әртүрлі таңбалардың кездесу жиілігін есептеу функциясы бар десек, мына түрдегі мұндай мысалдарды біз жолдық мәліметтерді өңдегенде дәрісте де қарастырғанбыз. Осындай функцияны пайдалану үшін интерфейстік файлын жазу қажет. Бұл I кеңеймесімен жазылады. Міне фрэк ай модулін файлын жазу мүмкіндігі мына түрде қойылып тұр. Мынаның ішіндегі әрбір қолданылған элементтерді меңгерсеңіз деп болады. Мұнда интерфейс бұл файлда қабықшаның нұсқауы және кодтарының фрагменттері тұрғаны белгілі. Макро анықтамалар да бар. Лонг типті элементтердің кортежіне нысандардың массивін түрлендіру үшін жиіліктер есептелген бастапқы массивтен жадыны босату қажеттілігі айтылып тұр. Ол міне кеңейтілген модульді құру шамамен жасау шамамен осылай орындалуы мүмкін мына түрде. Егер осы кодтар орындалатын болса, бұдан кейін жұмысшы каталогта сәйкес файлы пайда болады.
бұл екі файл бірге және қажетті функцияға қол жеткізуге мүмкіндік береді. Оны импорттау арқылы неде Python-да қолдануға және бұл файлдың мазмұнын қаруға болады. С түбірлі каталогында өзіне қажетті басқа да көмекшілер арасында модульдің жоғарыда сипатының санына ұқсас файлды көруге болады. Бұл функцияның қабықша анықтамасы, бұл функциясы үшін қабықша анықтамасы болады. Бұл файлдың фрагменті мынадай. Қарап талдарсыңыз. Жалпы бұл біздің Python-да қосымша құру барысындағы әр қарай өзіңізді дамытуға арналған көмекші құралдар ретінде қысқаша мағлұмат осындай. Жаттығу ретінде бұл анықтаманы мына файлмен салыстыру ұсынылады. C тілінде жадыны басқару анық түрде болуы тиіс, сондықтан түрлендірген кезде мына функция қолданылғанын ескерерсіздер. Функция жалпы мысалды толыққанды жаза отырып зерттеген жағдайда сізге көмекші құрал деп есептеймін. Жалпы бүгінгі дәрістің қысқаша мазмұны осындай. Көрсетілген әдебиеттерден өзіңіздің біліміңізді жетілдіріңіз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыз.